қандай қашақ құш олық ғараш көкке туған жерден телбіреп жандай ғашақ қолға келіп қонса жұлдыз жанға серік болса жұлдыз ғарышқа қанат қақты самғап туған жерден қанша мол қыз қош жолы шақырады арман ұқса жұлдыздар жайып алдан құшақ жақса мәңгі жырға толы өлке жаса мәңгі жырға толы көркем өлкем сен отан достығын мен қуат алған бақыт қосы бүгін ұя салған жайнап бала көкте күткен еді дала көптен шалғандай тербе есті ерке самал жібектей жаңа леппе ауыл саған талмай ұшты қарлығаш ұя салған туған үйлер бізге қандай ыстық қош жолы шақырады арман ұқсап жұлдыздар жайып алдан құшақ жаса мәңгі жырға толы өлке жаса мәңгі нұрға толы көркем өлкем сен отан достық әннен қуат алған бақыт қосып бүгін ұя салған әннен қуат алған бақыт қосып бүгін ұя салған Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, әнші, композитор Медеу Арынбаев ағамыз Таң Шолпан бағдарламасындағы. Қош келдіңіз, ассалаумағалейкум. Қош келдік, қайырлы таң. Таң жарық болсын. Бүгін енді студиямызда әдемі музыкаға, әдемі ноталарға толтырған өзіңізге алғыс айтамыз. Рахмет. Көп рахмет. Қалыңыз қалай, көңіл күйіңіз қалай? Біріншіден қайырлы таң, қайырлы таң. Қазақ елі арайлап атқан таңдарыңыз шуақты нұрлы болсын. Айтқаныңыз келсін. Қазір ғана әндегі айтқандай достық әннен қуат алған қазақ елімізде бақыт құсы ұялай берсін дегім келеді біріншіден. Көңіл күй көтеріңкі. Кеше ғана осы қарындастарымыз Таң Шолпан бағдарламасына аға келіп кетіңіз. Әніңізбен елмен қауышып кетіңіз дегеннен кейін келіп қалдыңыз. Әніммен, өнеріммен, әніммен бір
көктемдік мерекел көңілге сылайын деп бір медеу болайын деп кеп қалдым. Көңілге жақсы болды. Тамаша. Жаңағы әніңізді тыңдап отырып, өз басым ерекше әсер алдым, тіпті денем тітіркеніп кетті. Бұл әнді енді талай әншілер орындады ғой осы кезге дейін. Бірақ сіздің орындауыңызда ерекше әсерлі шыққан сияқты. Солай шығар. Бұл әнді мен әрине Төлге Мұхамеджанов, ұлағынымыз Ұлықбек Есдәулетов ағамыздың бұлы туындыларының бірі, ең бастысы бұл әнді жарыққа шығарған уақытында еліміздің ән өнерінің паспортына айналған Роза Қуанышқызының репертуарындағы ең мықты әндердің бірі, кең тынысы кең ауқымды әндердің бірі, оның астарында мән мағанасында үлкен ой жатыр, кеңдік, бір шарықтау шыңы бар, жақсылыққа бір ынталайтын, кеңдікке, бірлікке шақыратын бір астарында үлкен ой бар. Ол енді ешқашан өшпейтін, кәдімгі классикалық. Олар классикалық шығарма. Сондықтан бұл әнді мен ойлана жүре, Төлеген ағамыз осыдан бір 7-8 жыл алдын ұсынған болатын. Медеу, көрсейш, сенің ер дауысыңа келуі керек деп мен бір аңылдап бір айтып бергенімізде сол кезде өзінің ақбатасын алған. Одан кейін әрине бір осыдан 3 жыл алдым айтып қалдым бір жерде. Содан кейін халықтың қошеметі, қолдауы өзіме даусыма дөпті, табиғатыма дөпті соғылған сияқты болды. Иә, негізі сіздің орындауыңызда осылай классикаға айналған әндер өте көп, бірақ оның барлығы неден басталғанын қазір сіздің де көрермендеріміздің де есіне түсірейікші. Өткен жылдарға саяхат. Экранға назар аударайық. Жазын әрін қас қартап, бара жатыр, бара жатыр құс қайтып. Зымырайды менің бала кезімде, бір жалт етіп өте шыққан, өте шыққан сезімде. Иә, расында да. Ирина, сен дүниеге келген жылың ба? Иә. 92 деп отырсыз ба? 92 жыл жас қанатқа құстар әнін айтып шыққан. Өткен жылдар, біраз естеліктер көз алдыңыздан зымырап өткен шығар бұл видеоны тамашалап отырып. Қазір қандай әсердесіз? Бұл архивті мен жоқ деп бар Қазақстан ұлттық арнасында. Бар, бар. Кім бар екен? Қызы кім маған беру керек болады маған. Алтын қор. Алтын қорларыңыздан біраз дүние бар екен байқа. Сол кездегі эмоциялар есіңізге түскен шығар. Түседі әрине ол кезде. Балғын, жақ, жас, алғашқы қадам. Бір төңкеріс, жаңалық енгізу. Жас болғанда қазір мен жас әншілерді мен түсіне барамын, сондықтан өзімізді сол кезеңде өткенбіз. Құстар әнін айтпесе, вальс ырғағындағы әнді алып басқа бір бәтінге, төртте төртке салып жасау, ол кезде бір ерлік болған екен қарасақ. Ол кезде ол құстар әнінен басталды, 92 жылы жас қанат алғашқы байқау. Одан кейін үлкен сахна Азия дауысы 92-94-терде мен Гәкку әні, Наз қоңыр әндері, содан кете берді Айбозым әндері. Ол кезде қазақ ән өнерінің бір жаңғыру кезеңі болып жатқан сияқты болды ғой тағы енді. Тәуелсіздік алғаннан кейін эстрадамызға дәстүрлі әндерді жаңғыртып, жаңа бағытта салып, ремикс жасап жатқан кездеріміз болған. Ал енді қазір өте кете оның бәрін айтып болдық. Енді қазір қайткенде де бірақ классикалық әндерге мен үзбеймін. Өзім қанша 20 жылдан бері ән жазып, композиторлық жолыммен келе жатсам да, қайткенде де өткен жылдар маржандары дейміз. Өткен жылдар шедевры прошлых деп. Өткен жылдар маржандарын ол айту керек, айталу керек, оны насихаттау керек. Бірақ бүгінгі жоғарғы деңгейде. Бүгінгі бағдарламада да солай жасайықшы. Медеу аға, өткен жылдардың әдемі есті әндерінен шырқап берсеңіз, бүгін студиямызға гитараңызды алып келсеңіз деп өтінген едік. Сөзімізді жерге тастамай алып келгеніңіз үшін көп рахмет. Жалпы кешелі бері енді сәуір келді деп жатырмыз. Сәуір келгенде барлығы тәуір болады дейміз, бірақ Алматымызда қар жауды. Қар жауып кетті кеше 1-ші сәуір күні. Сондықтан көңілге, көктемдік көңілге сыйлағым келіп тұр. Сондықтан көктемі бар сөзі, тіркесі бар әндерді шамам келгенше орындап берейін. Иә, өзіңіздей әнші ағамыз көктемді шақырмаса болмайтын сияқты ғой. Өзіңнен бір ұшқып, ұштыма білмеді, әйтеуір
Nurgoşta ey teber gül dedi köktemde bulbula kevdebe konadı kuşakka kır gülü tolgandayı boladı. Gel bileyik ketpe menin kasımnan kızgaldağın tan nora men aşılgan sezim şirkin ak jaŋbırga oksaydı Almatıda jaŋa jawıp jaŋa jawıp basılgan ay bärekeldi. Көктем қандай шырайлы, тағы да көктем шығылалы. Мың құлпырып, қызғалдақ құлпырады. Бақытты жан екеуміз бар әлемде. Ешкім сырын білмейді оның әлі. Осымен тоқтады. Осылай көктем шақырмасақ көктемнің келетін түрі жоқ. Осылай әдемі мелодия мен экран арқылы көктем жаймен деп әрбір шаңыраққа келген сияқты. Енді күн жылына бастайды. Медеу аға, мына гитараңызға назар аударып отырмын. Медеу Арынбаев деп бір екі әріпті қойып жазып қойған сияқты болып көрінеді маған өз басым. Солай ойлайды. Бұл не деген әріптер? Көрсетіңізші өзіңіз көрмейді. Солай ойлайды. Бар ғой. Медеу аға. Гитараңыз өзіңізге жарасымды, өзіңіздің атыңызды жазбапсыз деп, жоқ ондай емес. Бұл испандық шебер, мастер Мануэль Родригес. МР. Мануэль Родригес. Сондықтан ойлап қалдыңыздар, бұл испандық гитара. Мануэль Родригес шеберінің қолынан шыққан жасанды. Бірақ сіздің де есіміңізбен сәйкес келіп тұр. Мен енді оған назар аудармаппын. Мен осындай бағдарламаға барған кезде, ой, гитараңыз өзіңіздің атыңызды жазып алған. Жоқ, ондай емес. Демек, ол нағыз өзіңізге арналған. Арналған гитара, бірақ дыбысы, маған ол ықшамдылығы, оның өте маған өзі ұнайды. Өзіме арналған гитара сияқты болып кеткен. Ақыры бір екі жылдай осы гитарамды ұстап жүрмін. Үзілмеймін, қайда барсам да алып жүремін. Медеу аға, біздің шығармашылық ұжымның бір өтініші болып тұр өзіңізге. Жалпы гитара мен ән салғаныңыз көрермендерге ерекше сондай жағымды әсер етіп жатыр. Тағы да бір ән сұрасақ, және сіздің ескі әндеріңіздің бірі Дариға жүректі көрерменге ұсынсаңыз қалай болады? Дариға жүректің ішінде көктем бар. Бар ма? Көктем сөзі. Тамаша. Болды, көктем келеді. 100%. Қарсала барайлы дала. Қалап жүдеп дебеді аңсаған менің аяулы арманым Дариға жүрек сенеді келер деп үміт үзбедім үзбеймін моншақ қып жылдар тізбегі сезсен ғой қалай сағындым өзімді білсен ғой қалай айтпағалы. Қайырмасы қайда қалды? Көңіліміз түсіп кетем бе деп отырмын. Бұл енді назды, бұл асықпай отырып бір ерекше сезімге бөлеп. Ерекше сезімге бөленіп. Бұл таңның әні емес сияқты болды. Бастамасы осы, кешіріңдер. Жақсы, құрметті көрермен, түсініспен қараңыздар. Бұл Таңшолпан бағдарламасы барлығы тікелей эфирде жүріп жатыр. Таңшолпанға шақырған әкем мен шамданып өзімді қатқан. Сіздер алдыңыздар да мен бір лирикаға салып баяу бір деген түсіріп баратсыздар. Енді біздің бағдарламада бәрі шынайы ғой. Шынайы болу, иә, түсінемін. Тікелей эфир бағдарлама болғаннан кейін. Енді көрерменнің өтініші болды аға, содан кейін сізге оны ұсындық, сұрадық. Жалпы сұхбатқа келген уақытымыз осылай, ақырындап әндердің аясында өзінің соңына келіп қалған екен. Ел жұртқа өзіңіздің айтар әдемі тілегіңіз болса, сонымен қорытындылайық. Құрметті қазақ елі, ағайын жұрт, мынау келіп жеткен наурыз мерекеміз, қарсы алып жатырмыз. Жақсылығымен, береке, ырысымен, бірлігімен келсін. Жандарыңызға амандық, дендеріңізге саулық тілегім келеді. Айналаңыз аман болсын. Отбасыларыңызға береке бірлік. Мына көктем
көктем тік көңіл күй сыйлаймын. Еңселеріңіз түспесін, бәрі өтеді, кетеді, бәрі жақсы болады деген ниеттеміз. Сонда позитивтік сіздерге көңіл күй сыйлаймын, шабыт тілеймін. Той болсын. Өсіп өнебірейік. Елімізде ауызбіршілік, береке бірлік болсын. Алға қойған мақсаттарыңызға жете беріңіздер. Жақсылықта, қуанышта, үлкен концерттерде қауыша берейік. Айтқаныңыз келсін, көп-көп рахмет. Біз де өзіңізге алғыс айтамыз. Қымбатты көрермен, енді осы сәттен бастап әдемі күн сәулесін, бүршік атып жатқанын байқап жатсаңыздар, көктем келсе, оны шақырған біздің бүгінгі қадірлі қонағымыз Медеу Арынбаев ағамыз. Таң шолпан бағдарламасына берілген эфир уақыты аяқталуға жақын. Қазір енді ел ордамыздағы Нұр-Сұлтан қаласындағы әріптестерімізге сөз берейік, кезек өздеріңізде. Күн сәтті болсын.